қазақ тілі алтыншы сынып белгілі спорт жұлдыздары бөлімі бойынша сабақтың тақырыбы тезірек биігірек күштірек әзірлеген зарипа өмірбекова түркістан облысы жетісай ауданы нұртас оңдасынов атындағы номер он төртінші жалпы орта мектебі сабақтың мақсаты жанрлық және стильдік ерекшеліктеріне сай құрылымын сақтай отырып мінездеме құрастырып жазу күтілетін нәтиже жанрлық және стильдік ерекшеліктеріне сай мәтіннің құрылымын сақтайды мінездеме құрастырып жазады ой қозғау қазақстанның қандай танымал спортшыларын білесіңдер сенің сүйікті спортшың кім саған қандай спорт түрі ұнайды сұрақтарға дұрыс жауап берді деп ойлаймын ал енді бүгінгі сабақтың ішіндегі грамматикалық тақырып өздік етіс өздік етіс өздік етіс дегеніміз қимылдың іс әрекеттің орындаушыға яғни іс иесіне тікелей қатысын білдіріп сабақты етістікке ын ін ны қосымшасы жалғану арқылы жасалатын етіс түрі мысалы жуынды Қаранды, сәнденді киінді тамақтанды тағы да басқа мысалдар келтіруге болады балалар семантикалық кесемен жұмыс жасаймыз мысалдар берілген ора көр сез қара тазала сүрт сал бу түй байла енді осы мысалдарға өзі етістің жұрнағын жалғап оған сөз тіркесін құрап мысалдар келтіреміз мысалы оранды қалың оранды балалар енді тапсырманы орындаймыз бірінші тапсырма оқылым мәтіннің жанры мен тілдік ерекшелігін анықтаймыз келесі екінші тапсырма белгілі бір спортшыға мінездеме береміз үшінші тапсырма мақал мәтелдерден өздік етіс жұрнақтарын табамыз балалар осы тапсырмаларды дұрыс орындайды деп сенемін осымен біздің сабағымыз аяқталды сау болыңыздар